Жылдар еңбегіңіз еленіп, салиқалы сый құрметке бөленіп, мәртебелі зейнет жастың төрінде көңіліңіз ортаймасын кеңгер. Талай күндер төккен термен өткен күн, қуаныштың нәрі көктен сепкен күн. Талай жылдар тағылымы толысып, еңбектен соң зейнет келіп жеткен күн. Еленді еңбек, қуанышты бәріміз. Зейнет жаспен құлпырады сәніңіз. Жалынды жас кейпін әлі сақтапсыз, қуанышқа ортақ кіші-кәріз. Көмектесіп, еш аямай қол ұшын, адал жүріп, ардақтаған борышын. Үлгі тұтып, сара жолды сіз салған, құрметтейді өзіңізді бәрі шын. Жаңа келген құлпырыңыз көктемдей, басыңыздан бұлтты күнді өткермей, мұра болып, мұратыңыз өмірлік, жүректерде ізі қалсын өшпестей. Тілек еттік көңілдің тек ақтығын, көрсетпесін тағдыр ешбір жамандық. Берсін Аллам өмір бойы бақ күнін, деп тілейік болсын ылғи амандық. Құрметті Маржан Қасымханқызы, сізді адам өмірінің биік белесі, 60 жасқа толған мерейлі тойыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Өзіңіз ұзақ жылдар бойы еңбек еткен Алматы облысы, Ескелді ауданы, Мичурин атындағы негізгі орта мектебінің ұжымы атынан және өзімнің атымнан құттықтай келе, сізге зор денсаулық, баянды бақыт, қажымас қайрат, отбасыңызға амандық, еңбегіңізге шығармашылық табыс тілейміз. Біз сізді ұлағатты ұстаз, аяулы ана, асыл жар, мейірбан әже ретінде танимыз. Қиындығы мен қызығы мол, ұзақ жылғы ұстаздық еңбегіңізде сіз қаншама шәкірттерді білім нәрімен сусындатып, ұясынан ұшырдыңыз. Сізге деген ақ тілегімізді өлең жолдарымен жалғасақ. Бүгінгі күн, бөлектеу күн маңызды, маңыздысы бүгін туған жан ізгі. 60 мәрте күндайланған жұмыр жер, сізге бақыт тілеп тұрған тәрізді. Ренжітпей үлкенді де кішіні, жүрегімен түсінетін кісіні. Мынау өмір ғажап болып кетер еді, сіздей болса әр адамның жан ізгі. Ұзақ жасаңыз, бақытты болыңыз. Құрметті Маржан Қасымханқызы, сізді зейнетке шығу мерекеңізбен құттықтаймын. Бейнетіңіздің зейнетін көріңіз, бала шағаңыздың қызығын көріп, қуанышыңыз молынан болсын. Құрметті Иманбекова Маржангүл Қасымханқызы, сізді бүгінгі зейнетке шығып жатқан күніңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сізге зор денсаулық, ашық аспан, ұзақ өмір тілеймін. Әрқашанда осылай күлімдеп, жарқырап, әп-әдемі болып жүре беріңіз. Біз сізді жақсы көреміз. Әрқашанда сізді мақтан тұтамыз. Сіздің оқушыңыз Әбілмансұр Дамир Қанатұлы, сіздің ата-анаңыз, әрқашанда сізді мақтап жүретін, жүрген жерінде мақтап жүретін ата-анаңыз мен Сапарбаева Айман Мұратқызы. Біз сізді жақсы көреміз, тек жақсылық тілейміз сізге. Құрметті Маржан Қасымханқызы, еңбегіңіздің еленіп, бүгінгі зейнетке шығу күніңізбен құттықтаймын. Сіз білім нәрімен сусындандырған шәкірттердің атынан алғыс білдіремін. Біз сізді ұмытпаймыз. Отбасыңызға береке, бірлік, деніңізге саулық тілеймін. Дорогая, уважаемая и наша любимая Маржан апай, мы искренне от всей души поздравляем вас с выходом на заслуженный отдых, с выходом вас на пенсию. Начиная с 1 класса по 4 класс вы учили нашего сына Кармаралова Еркена. Мы благодарны, что вы дали ему образование, воспитание. Теперь вот вы уходите на пенсию. На пенсии мы вам желаем, чтобы вы отдыхали, путешествовали, воспитывали внуков, правнуков, Мы, как вы знаете, мы очень сильно вас уважаем, ценим и любим. И желаем вам только всего хорошего, счастливого пути на отдых.